жерде енді құрбан қойғандардың бәрін атылған жерлер ғой осы жаңалықта. Енді таб осы жерде қанша бас сүйек табылды, ешқашан ондай факты, улика дерек дейді ғой, соның бәрі табылмаған. Олардың ең өкініштісі, біз кімнің қай жерге жерленгені туралы бір де бір құжат жоқ қолымызда. Енді сол былтыр бір ұялған адам үйіне су кіргізем деп ауласын қазып жүрген кезде адамның сүйектері шыға бастайды.